Номері 7-ші дәріс. Тақырыбы бейне карта және монитор. Жоспары 1-ші бейне карта, 2-ші монитор. Бейне карта. Графикал карта бейне адаптер. Адаптердің өзінде немесе компьютер жадысында сақталғандарды графикал бейнеге, яғни монитор экранына шығару үшін арналған үлгіге түрлендіретін құрылғы. Қазіргі кезде графикалық адаптер деп, өзі графикалық бейнеге қалыптастырумен айналысатын графикалық процессор, графикалық үдеткіші бар құрылғы танылады. Әдетте бейне картада ұлғайту тақшасы болады және ұлғайту ұңғысына қойылады. Бірақ та жүйелік тақшада тұрғызылған жеке чип, сондай-ақ солтүстік көпір чипсетінің құрамдас бөлігі ретінде де болады. Қазіргі бейне карта тек қана бейне шығарып қана қоймайды, олар компьютер процессорынан осы есепті алып тастайтын қосымша өңдеуді жүргізетін тұрғызылған графикалық процессоры болады. Мысалы, барлық қазіргі бейне карталар NVIDIA және AMD аппараттық деңгейде графикалық конвейерлер OpenGL немесе DirectX компьютерлік бағдарлама көмегімен үлгі бойынша бейнені алу процесін жүзеге асырады. Кейінгі кездерде графикалық емес есептерді шешу үшін графикалық процессордың есептеу мүмкіншілігін пайдаланады. Қазіргі бейне карта келесі бөлімдерден тұрады. Графикалық процессор. Графикалық процессорлық құрылғы. Орталық процессорды бейнелерді шығаруды есептеу міндетінен босатады. Үш өлшемді графиктар командаларын өңдеу үшін есептеулер жүргізеді. Графикалық тақшаның негізі болады. Құрылғының барлық мүмкіншілігі мен жылдам әрекеті оған байланысты. Қазіргі графикалық процессор күрделілігі жағынан орталық процессордан кем болмайды. Кейде транзистор саны жағынан да тіпті есептеу қуаты жағынан да асып түседі. Екінші бейне контроллер. Бейне жадта бейненің қалыптасуына жауап береді. Монитор үшін сигналдарды жылдам жіберуді құруда RAMDAS командаларын береді және орталық процессордың сұраныстарын өңдеуді жүргізеді. Бұдан басқа сыртқы мәліметтер шинасының контроллері PCI немесе AGP, ішкі мәліметтер шинасының контроллері және бейнежад контроллері болады. Қазіргі графикалық адаптерлер әдетте кемінде екі бейне контроллері болады. Әрқайсысы бір мезгілде бір немесе бірнеше дисплейлерді басқарады және бір-бірінен тәуелсіз жұмыс істейді. Үшінші бейнежад. Монитор экранына шығаратын және графикалық процессормен үнемі өзгеретін және жасап шығаратын бейнелер сақталатын буфер ролін атқарады. Сондай-ақ мұнда экранда көрінбейтін аралық бейнелер элементтері мен басқа мәліметтер сақталады. Қазіргі графикалық процессор бейне картада орналасқан бейнежадтан бөлек өз жұмысында компьютерді жалпы жүйелік жадтың бөлігін қолданады. Келесі цифрлы аналогтық түрлендіргіш. Аналогтық мониторға берілетін бейне контроллермен қалыптасатын бейненің түсін күшейтілген деңгейге дейін түрлендіру үшін қолданылады. Бейне түсінің мүмкін болатын аралығы тек қана RAMDAS параметрлерімен анықталады. Бейне тұрақты сақтау құрылғысы. Қызмет кестелері, экран шрифтары, бейне, BIOS және тағы басқалар жазылған. Жазылған тұрақты сақтау құрылғысы. Тұрақты сақтау құрылғысы тікелей бейне контроллермен қолданылмайды. Оған тек қана орталық процессор хабарласады. Көптеген қазіргі картада электрлі қайта бағдарламалайтын тұрақты сақтау құрылғысы қондырылады. Оны арнайы бағдарлама арқылы пайдаланушы бейне BIOS-ты қайта жаза алады. Келесі салқындату жүйесі. Көрсетілген аралықта бейне процессор мен бейне жадты температуралық режимін сақтау үшін арналған.
Қазіргі графикалық адаптерін дұрыс және толық функционалды жұмыс істеуін арнайы бағдарламалық жабдық бейне драйвер көмегімен қамтамасыз етеді. Бейне драйвер өзінде іске қосылған қосымшалары бар жүйе мен бейне адаптер арасындағы интерфейс функциясын атқарады. Сипаттамалары. Жад шинасының ені битпен өлшенеді. Такта берілетін ақпараттардың бит мөлшері. Карта өнімділінің негізгі параметрі. Келесі бейне жад көлемі. Мегабайтпен өлшенеді. Бейне картаның өз оперативті жадтың көлемі. Келесі аналық тақшаның жүйелік логикасы жиынына кіретін бейне карта өзіне қажетті жадты компьютердің оперативті жадысынан алады. Жад пен ядро жиілігі мегагерцпен өлшенеді. Көп болса, ақпаратты жылдам өңдейді. Толтырудың текстуралық және пикселдік жылдамдығы миллион пиксел секундына миллион пикселмен өлшенеді. Бірлік уақытында шығарылатын ақпарат көлемін көрсетеді. Келесі карта шығаруы. Бейне адаптерлер VGA және кейінгілер 15 контактілі D-SAP ұңғысы бар. Қазіргі кезде тақталар DVI немесе HDVI немесе Display Post ұңғыларын қолданады. Қазір 3D үдеткіші ретінде DirectX версиялары қолданылады. Сондай ақ OpenGL версияларындағы бейне карталарды айтуға болады. DirectX 11 және OpenGL 4.2 соңғы версиялары болады. Монитор. Монитор бұл пайдаланушының басқару құрылғысымен және пернетақтадан, тінтуірден немесе орталық процессордан берілетін деректердің бейнесімен жедел визуалды байланысу құрылғысы. Қазіргі монитор корпустан, көріктену блогынан, басқару тақшасы мен экраннан тұрады. Мониторға шығаратын ақпарат бейне сигналды қалыптастыратын электронды құрылғыдан түседі. Компьютерде графикалық карта немесе процессордың графикалық ядросынан түседі. Мониторлар классификациясы төмендегідей болады. Шығару ақпараты бойынша екіге бөлінеді. Алфавиттік, цифрлық және графикалық. Экран түрі бойынша электронды сәулелік трубка негізінде. Сұйық кристалды монитор. Плазмалық. OLED монитор. OLED монитор. Органикалық сәуле шашатын диод. QLED мониторлар. Кванттық нүктелер мен сұйық кристалды кристалдар негізінде жасалған мониторлар. Пластикалық. Жарық шығаратын пластик негізінде тұрғызылған мониторлар. Виртуалды ретиналды дисплей. Google Glass электронды көлдіргі сияқты көзінің тор қабығындағы кескінді тікелей қалыптастыратын шығару құрылғыларының технологиясы. Келесі проекциялық. Лазер панелінің негізінде шығарылған дисплей. Келесі проекцияланатын жеке орналастырылған немесе бір корпуста біріктірілген бейне проектор мен экран және проекциялық теледидар. Көрсету өлшемі бойынша 2 өлшемді, 3 өлшемді болып бөлінеді. Бейне адаптер түрі бойынша SGA, EGA, VGA және SVGA болып бөлінеді. Кабел интерфейсінің түрі бойынша D-SAP, DVI, USB, HDMI, DisplayPort, S-Video, Thunderbolt болып бөлінеді. Монитордың негізгі параметрлері. Экран жақтарының ара қатынасы стандартты 4:3, кең форматты 16:9 немесе 16:10 және басқа ара қатынас, мысалы 5:4. Экран көлемі, диагонал ұзындығы көбінесе дюйммен анықталады.
Рұқсат етілуі вертикаль мен горизонтал бойынша пиксел саны. Түс тереңдігі 1 пикселді кодтаудағы бит саны. Пиксел өлшемі. Экранның жаңарту жиелігі герцпен өлшенеді. Пикселдің жауап беру уақыты. Шолу бұрышы. Осылар негізгі параметрлері болып табылады. Қорытындылай келе, бұл дәрісте бейнекарта ұғымы туралы және олардың компоненттері туралы айтылды. Сондай-ақ монитор және оның жіктелуі туралы мәлімет берілді. Дәрістің соңында бекіту сұрақтары келтірілген. Осымен дәрісіміз аяқталды.